Сәлем, достар! Тәуелсіз елдің талантты өрендері. Қазақстандағы ең дарынды, ең өнерлі, ең мықты балалардың басын қосқан дара баланың тағы бір бағдарламасы өздеріңізге жол тартты. Дана апай, мен сізге бір сұрақ деп айта алмаймын, бір өмірімдегі өзімнің байқаған тағы да бір керемет дүниемен бөліскім келіп тұр. Қай ұлттың ұлттық биін алып қарасаңыз да, сол ұлттың мінез құлқын тануға болады. Мәселен, үнді халқын билеріне қарасаңыз, қиял, ғажайыпқа сенетін ұлт екені белгілі. Ал тау халқын биі, яғни Кавказдың биін алып қарасаңыз, олардың сондай кесіп айтатындығы, бірден былай қызуқандылығы байқалып тұрады. Осыны сіз де байқайсыз ба? Әрине, әрине. Тау халықтарының биі Лезгинка, дәл осы бидің кіп-кішкентай шебері қазір ортамызға келеді. Бекет Бекназарұлы, қарсы алайық. Дара баланың алғашқы қонағы Бекет Кавказ халықтарының ұлттық биі саналатын Лезгинканы шебер орындалса. Ол күш пен ептілікке тәрбиелейтін, жігіттерден өрлікті, қыздардан нәзіктікті талап ететін бидің кең таралған түрімен небәрі 4 жасынан бастап айналысқан. Бекетжан! Құдай-ау, барабаның өзіңнен үлкен ғой? Барабаның өзіңнен бір жас үлкен сияқты. Таудан түстің-ау деймін. Көмектесейін ба? Жоқ. Көтеріп тұрасың ба? Жоқ. Үйренгенмін десей. Бекеттің сахнаға шығып келе жатқанынан мен бір әлем бойынша ережесіз жекпе-жектен чемпион Хабиб Нұрмағанбетов келе жатқандай болды. Иә, өте ұқсады. Біздің Бекетай кішкентай ғана жігіт, сондықтан біз ана жерге отырып сөйлессек бола ма, бәке? Бамбармия. Орындаққа отырайық, иә? Жүрегі. Ой, сен мына бас киімің шыны керек, Астананың ауа райына өте ыңғайлы екен. Расында да. Иә, екімізге де осында киіп жүру керек Астанада. Жылы ма, Бекет? Иә, жылы. Мына Лезгинка биін өте керемет орындайды деп естідік. Неше жасыңнан осы биге әуессің? Төртте. Байқадыңыз ба? Төрт жасына, бетіп сана болды алды мен, сау-сау, жаным ол. Бекет, қазір бір өз жасынан өз шадасып жүрген жаны сияқты шығы, 93-ке келген жаны. Осыдан неше жыл бұрын... Дүниеге келіп едім, деп ба? Қандай тамаша. Дұрыс, басқа жұмысы көп қой, санның жұмысы бар. Мына дауылпазды соғаласың ба? Көрсетші? Соғып көрші кен? Сосын? Ой, билегің келіп кетті. Тамаша, тамаша, қанжарың қандай керемет көрек. Бекеттің үйде өте пайда саңырсең ерте оянатын болса, үйіндегілерді осымен ақ оятуға болады. Өз қарын ашқан уақытта келетті. Тұрыңдар, деп. Солай жасап көрген жоқсың ба үйде? Бекет, көрермендерге көрсетші, кәне, мына ұлттық киімі қандай әдемі кавказдықтардың, қараш. Мынау қанжарың сенің. Бұл қайдан, кім саған сыйлады бұл қанжарды? Әйем сұлады. Мәсі ма бұл не? Қалай деп аталады? Жигитовка. Ичиги дейді екен, е? Ичиги дейді екен, е? Мына костюмнің бәрін өзіңе арнай тіктірген сияқты, құйып қойғандай, қатты жарасып тұр. Төрт жасында деді, өзің қаншадасың сонда, Бекет? Қаншадасың, Бекет? Алтыдам. Алтыда. Тұрған тұрсының өзі міне. Есеп дейтінде ақ бар екен ғой, саусағымен санайтын. Алты, бақандай алтыға келген. Енді бұйырса, Бекет, мен сені осы кавказдықтардың биімен, кавказдықтардың өзінің жарысына қатысып, соларды жеңіп кетуіңді көргім келеді, тілектеспін. Бір қызық оқиға бар ғой, Чарльз Чаплинге пародия жасаудан үлкен жарыс өтсе, Чаплиннің өзі де қатысқан, бірақ өзі екінші орын алып қалған. Сол сияқты кавказдықтар таңғалдыратын жан болсаң деп ойлаймын. Біз бар ғой, Дәулет, рұқсат етсең мен Бекетті алып, анау жерде отырған апасына, сосын ұстазына жақындағым келіп отыр. Әрине. Нағарыш, жігіт қой, қолын ұстатпай отыр. Қолынан жетектеп апарайын десем, өзі бар алады. Қақ қойат менің қолымды. Оның үстіне байқадыңыз ба, мен кішкентай кезім есіме түсіп отыр. Бір тыныш отыра алмайды екен. Қолдаяққа тұрмайтын ойын баласы, міне, аяғы ойнақтап тұр, кәдімгі аса уат сияқты. Жүрш, әжеңе барайық. Қасындағы ер азамат кім әжеңнің қасындағы? Хаким Ахмедов. Хаким Ахмедов. Ұстазы. Біздің Бекетайдың. Кеш, Бекет. Хаким мырза, мына Кавказ халқының ұлттық киімін көріп, қатты қызығып тұрмыз.
Мына нәрсе қалай деп аталады? Это оның кеудесіндегілер газири деп аталады. Мұны ертеде ұлттық киім пайда болған кезде қолданған. Оның ішінде оқ дәрілер бар. Того, чтобы хранить в них порох. Қару-жараққа керекті оқ дәрі. Сіз апасыз ғой деймін, иә? Есіміңіз? Есімім Гүлшат. Гүлшат. 4 жасынан бастап осы биге қалай қатыса бастады. Өзі қалауы менен, өзінің осы биге деген құштарлығы менен осындай міне басына папаха киіп, қанжарын іліп, аяғына ичигин киіп, қазір міне 2 жыл болды сахнаның төрінде билеп жүр. Тамаша. Оның бәрі міне Хаким Ахмедов. Ұстазының арқасында осындай. Неге бала дәл осы биге құштар болды? Қалай деп ойлайсыз? Телевизорден, теледидардың алдынан сол 4 жасында канал YouTube-тан қойып, соны көріп, билеп атқан балаларды көріп, осы биді мен билеймін мына жеңге әже деп үйде шыргүбілек айналып билеп бастады. Содан кейін бір күн өтті, екінші күні тағы қойғызды соны, үшінші күні тағы қойғызды. Содан кейін енді баламның мынаған құштарлығы керемет бойында бірдеңе бар-ау деп жарайды деп алып бардым биге. Алып барып осы Алматыда бізде өтіп жатқан жаңағы үлкен ансамбль бар екен, соған апарып. Сол ансамбльде қазір міне балам билеп жүр. Екінші жыл. Екінші жыл. Енді сұрағым Хаким Мырзаға. 4 жасар біздің кішкентай Бекетай қандай болып келді алдыңызға? Бекет пришел в 4 годика очень таким. Бекет 4 жасында бізге келді. Оның билеуге деген құлшынысы болды. Бірақ өте ерке бала болатын. Аяқ астынан билеуге деген ынтасы болмаса, оны көндіру, алдау мүмкін емес. Какие-то альтернативы находить, какой-то общий язык с ним, компромиссы. Сондықтан алдымен көңілін табу керек болды. Бірақ осы 2 жылдың ішінде ол толығымен өзгерді деп айта аламын. Изменился кардинально. Түсінікті. Бекет. Ау. Хаким ұстазың қатал ма? Yeah. Не үйрендің бұл кісіден? Мен қазір жұртамын. Мен қазір жұртамын дейді. Ой алла. Лезгинка бие. Адамды қалай тәрбиелейді? Қандай болып шығады? Жұртам деп тұр ғой бала. Лезгинка проявляет характер, если ее передавать правильно, помимо того... Лезгинка адамның мінезін, болмысын көрсететін би. Биді үйрену арқылы адам жауапкершілікті, адамгершілік сынды жақсы қасиеттер қалыптастырылады. Егер әрине ол биді халыққа дұрыстап жеткізе алса. Сондықтан тек биді билеп қана қоймай, сол ортаға биге өзін лайықты ұстай білу керек. Гүлшат ханым, балаңыз қандай болды биден кейін? Мінез құлқы өзгерді біріншіден. Өйткені еркелігі көп болады ғой, енді әр баланың да еркелігі көп қой, әр үйде бәрі балаларды еркелетеді. Мінез құлқымыз еркеліктен де кішкене жоғары, батылдау болатын еді, басымдау. Енді қазір бәрі өз орнымен келе жатыр. Сәл бәсеңдеді. Жасына бәсеңдеді, өзінің жасымен. Сабына түсті бала. Үстіндегі костюмін арнайы тіктірдіңіз ба? Это называется ичиги. Бұл аяқ киім ишиги деп аталады. Бұл киімнің бір бөлшегі. Киімі тек өзіне ғана арналып тігілген. Ал ишигиін біз Грузияға арнайы тапсырыс бердік. Ал Бекеттің билейтіні Дағыстан халқының лезгинкасы, иә? Дұрыс айтасыз. Менің орталығымда Бекетке үйретілген дағыстандық лезгинка биі. Сахна төрі өзіңде, жігіт. Баста.
Не деген тамаша. Сөзінде тұрды біздің Бекет. Гүлшат ханым, не істеді балаңыз? Жыртты менің балам. Сахнаны жыртты. Сөзінде тұрды ғой, Бекетшан. Әкел болды. Енді барабаның бар ғой сенің, дауылпазың бар ғой қолыңда. Онымен не істейсің? Ойнайым. Ойнайсың ба? Қазы? Шын ба? Олай болса дәке, бере қойымыз. Аспабын беріңіз жігітке. Кәні? Саған қарап отырып, өзім де сенімен лезгенка билегін келіп кетті. Сен қыздармен билейсің ба лезгенка? Да. Жаңағы биенді екеуімізге айталайықшы. Билейсің ба менмен? Көрекші. Келістік. Да. Бере қойма. Дауылпазды бере қой. Бас кейім кейгізіңіз. Сақынада лезгенка. Орындайтындар Дана Нұржігіт, Бекет Бекназарұлы. Аста! Қымбатты көрермендер, Бекетжанның тек қана Қазақстанда ғана емес, сонау Дағыстан елінде де жанкүйерлері бар. Сәлем жолдап жатыр. После того, что как Хасавюрт поддержал, к нам присоединяется Сергакалай и Сергакалинский район, поддерживает участников шоу Дарабала Бекета и руководителя школы лезгинки Таргетау Хакима Ахмедова. Дараба поддерживает! Ура! Қымбатты көрермендер, аңғардыңыздар ма? Бекетжан, мына бас киіміне және қанжарына ешкімнің қолын тигізбейді. Жігіттің намысы деп біледі оны. Дәл осындай намысты жігіт, дарынды жігіт бүгін біздің студиямызға келіп отыр. Олай болса, айналайын Бекетжан, мынау дара бала біздің хабарымыздың атынан саған арнайы сертификат және Дәулет ағаңның қолынан Дәулет ағаңның қолынан арнайы медаль, дара бала деп аталатын медаль. О, сонымен біздің Бекет нағыз дара бала. Хей! Сәулелі лалай айымсың. Негізі Дана ханым, жаңа бір ән салып отырмын. Енді камера ен түсірген шығар бізді, бірақ оған дейін ән салып отырып, сіздің аспапта ойнай алатыңызды білемін кезгелген. Бізден негізі жақсы дуэт шығатын сияқты. Я, мен кеше саған сүйемелде, осы жерде дайындалып отырған жоқ. Бірақ, я, бізден ди-ди деген әдемі дуэт шығатын сияқты. Жаңа топ дүниеге алып келіп, неге? Әншілік қырымызды елге танытпасқа, неге музыкалық қабілетіміздің бар екен елге айтпасқа. Ол болашақтыңызсы ғой, Дәулет. Бірақ дегенмен біз әзірше жүргізушіміз, сондықтан біз кішкентай дара балаларды насихаттайық. Олай болса ортаға Інжу Сапарбекті шақырайық. Өресі биік, өнері үстем балаларды таныстыратын дара баланың екінші қонағы дәстүрлі әндер орындаушысы Інжу Сапарбек. Ұлттық рухты бойына сіңіріп, дәстүрлі өнерді дәріптеп жүрген Інжу бірнеше халықаралық және республикалық байқауда үздік атанған. Сонымен қатар, ол бос уақытында виолончель үйірмесіне де барады.
красавица. Келе ғой, отыра ғой қасымызға. Келе ғой жаным. Қандай керемет. Інжу, есімін қандай әдемі. Көйлегін қандай әдемі. Аппақ үкін қандай әдемі. Әшекелерін айтсаңыз. Иә. Ән айтады дейді сені. Иә. Мынау мойныңа таққан әдемі медальдарың не үшін берілген? Көрсетші маған. Қай жақтан алған жүлделерің бұл сенің? Айтып бер бізге. Мынау шашудан. Мынау Турциядан. Балбала дейді, иә? Иә, балбала. Қалалық жас дарындар байқауы. Қандай ән орындадың ол байқауларда? Одан ақ бұлақты, биуайдай, қайын. Иә. Соларды барлығын мен әндерді жақсы көремін. Үш жастан өзім айтқанмын кішкене. Ән айта бастадың, иә? Иә. Мен енді балаларға әдейі солай қойғым келеді. Өзіңнің ән айтатын қабілетіңді бірінші болып кім байқады? Өзің, әлде үйдегілер, анаң, әкең? Жоқ, мен байқадым. Қалай, бірінші кезде қалай байқап қойдың мысалы? Қандай ән айтасың? Айнаға қарап тұрдың да. Ау-ау-ау-ау деп мен. Мама, мен ән айтады екем деп байқап қойдың. Мен Турциядағы медалімді жақсы көремін өзімнің. Бірінші алған. Сен үшін өте қымбат жүлде, иә? Осы еліміздегі, жаңа байқаймын, Ақбұлақ, Айдаяу, бұл енді көбісі негізі дәстүрлі ұлттық әндер, халық әндері, иә. Соған қарағанда сен осындай халық әндерін жақсы көресің ғой деймін, иә, шырқағанда. Мен әкемді қатты жақсы көремін өзім. Әкемде өлең айтады, атам да, сіңілім де. Әншілер сіздер. Жетіңізден әншілерсіздер. Отбасымен әнші үйде сұхбаттас бір-бірімен сөйлескен кезде әнмен сөйлесе болады. Әке, маған шай құйшы, ана, нені алып жіберші, жарайды қызым, ата, қайда барасың. Осылай сөйлеспейсіңдер ма, сендер тіпті мюзикл қойға болады ғой сендердің үйлеріңде? Папам көп өлең айтады әрине, мә, қатты айтады ғой бір шығын. Жақсы айта ма? Иә. Әкең әнші екен, қап бүгін әкең мен осы жерде ән салып берші деп сұрар едік келсе ол кісі. Ал үстіндегі киімді кім осылай әдемі қып тігіп берген? Анашым. Құлағыңдағы сырға, анау шашыңдағы шашпауың алыстан көзге түсіп тұр. Оны кім берді саған? Оны мамам берді. Оны кішкентай кезімнен киген жоқпын әрине. Енді сен қазір өстің ғой кішкене, иә? Иә, жаңадан алдым оны. Сонда бұдан да жас кезіңде ғана, иә? Ана медальдар жеңіп жүрсің, иә? Тура маңдайыңдағы керемет әшекейді мен көріп тұрмын. Оны кім қойып берді? Оны мамам тігіп берді. Иә, мен ойлағам сен шахтымен айналысатын қыз ба деп. Мен жарық жанаманы сүйтсем ол әдемі әсем безендіру. Ол кеншілердің киетін анау басындағы шам емес пе? Иә, мен сол шам деп ойласам сүйтсем ол сондай әдемі әшекей екен, жарасып ақ тұр. Ол маңдайындағы жұлдызы. Иә, біздің Інжудің маңдайында жұлдыз бар қыз деп айтсақ болады. Қай аспапты меңгеріп жатырсың? Виолончельді. Виолончель тартасың ба? Сөйтіп жүріп сен дәстүрлі ән айтасың. Мына қара, қандай жан жақты бала. Виолончель сен өзіңнен үлкен ғой, сен оны қалай ойнайсың, қалай апарасың, немесе сонда тұрамын үнемі? Кішкене қиын емес виолончель. Бірақ кішкене қиын. Түсіндім, кішкене қиын емес, бірақ кішкене қиын. Түсінді, өте түсіндім. Әдемі келіншек, осындай көркем қызды дүниеге әкелген. Есіміңіз? Мерейгүл. Мерейгүл. Тамаша, балаңызға жан жақты тәрбие беріп жатыр екенсіз. Виолончель бұл Батыс Еуропаның аспабы, иә? Ал қызыңыз қазақ музыкасына жақын. Неге виолончельді таңдадыңыз? Біз сол университетке тапсырғанда, сол жерде білікті мамандар өздері сол виолончель мамандығына үздік деп грант иесіне берді. Болашақта қай аспапты, қай бағытты алып жүрсің дейсіз? Негізгі мамандығын игерсе деймін, шетелге Қазақстанның атын шығаруға үлкен үлесін қосатын ерекше аспап деп ойлаймыз. Ал әнді әудемейтін қазақ жоқ қой, әнді хобби ретінде алып жүрсе де болады біз үшін. Інжудің тағы қандай қыры бар?
Инжу тақпақтады, мәнерлеп айтады, суретті өте тамаша салады. Кез келген істі алып кете алады, қолынан да бірге отырып, әртүрлі әшекеле жасасақ. Қолғалған ісіне өте тиянақты. Өте тиянақты, иә, бастаған ісін аяғына дейін аяқтайды. Осы жерде Инжуге жанкүйер болып тағы кім келіп отыр, бар ма? Инжуге ұстазы балабақшадан. Ертеректе танысқан апайы. Сәлематсіз ба? Сәлематсіз ба. Есіміңіз? Динара Жақсыгелді қызы. Балаларын балабақшадан шығарып салғаннан кейін көбіне көп тәрбиешілер баланың тағдырын алыстан біліп отырады. Ал сіз бүгінге дейін баланың қасындасыз. Неліктен сізге Инжу соншалықты ыстық? Күн сайын әл хабарласып тұрам Инжудың болашағын. Ылғи ойлаймын, оған сенемін. Балабақшада да осындай әнші қыз беді? Номер 65-ші Астана қаласында балабақшада болды. Өткен жылы бірнеше конкурстарға сол жерде дайындадық, апардық, барлығына жеңімпаз болып келді. Мен үшін Инжу өте ерекше қыз. Мамасы, Инжу бүгін қандай ән дайындап келді? Құлаған алып келді, Түркияда айтты, бірінші орын алған. Сонымен қымбатты көрермендер, сахнада Инжу Сапарбек. Инжу Сапарбек! Инжу, сен ән орындаған кезде, мына мойныңдағы медальді мен алып қалдым. Бірақ үшеу емес, төртеу ғып қайтарғалы тұрмыз. Қараш ана Дәулет ағаның қолында. Көрдің бе? Дара бала деген медаль бар. Міне, біздің хабарымыздың атынан қабыл ал. Өйткен сен расында да дарынды дара баласын. Ал енді сертификатты сіз табыстаңыз. Сертификат сіз табыстаңыз, мен мынандай медальді саған сыйлаймын. Мойныңа әлеміз. Құттап қойсаңыздар болады. Құтты болсын. Және Дара бала жобасының атынан біз өзіңе ерекше қабілетті бала, алғыр бала деп мынандай сертификат тапсырамыз. Құтты болсын. Мен мына медальдар әрине өзіңдікі. Үй жағында барлығы медаль қыз деп айтатын болды енді. Медалі көп қыз ше деп. Мінекей қымбатты көрермендер, алдарыңызда Қазақстанның тағы бір дара баласы, дарынды баласы Инжу Сапарбек өнер көрсетті. Инжу нағыз дара бала. Ök
күлі кәмшат, бүрмелі көйлік, тұрғандай өзі қимылсыз белі. Дәулетжан, мұны әнге басқаныңа қарағанда келесі әңгіме сұлулық жайлы болмақ шау дейді. Иә, білесіз бе? Күлі кәмшат, бүрмелі көйлік, тіпті оның қимылы байқалмайды. Қимылдап тұр, бірақ байқалмайды, өйткені ол тым нәзік беші қыз. Әлем аруы. Қарсы алайық. Әлем аруы 17, Даяна сұлу. Дара баланың кезекті қатысушысы Даяна Әлімбаева 2017 жылы балалар арасында әлем аруы атанған. Сұлулығы мен нәзіктігі жарасым тапқан кішкентай ханшайым бірнеше мәрте республикалық және халықаралық сұлулық байқауларында үздік деп танылған. Сондай-ақ Даяна тігумен және балетпен де шұғылданады. Расында да қандай әдемі қыз. Келе ғой жан, ортаға тұр. Даяна, қош келдің. Расында да өте сұлу бала екенсің. Әлем аруы байқауы қай жерде өтті, өзің айтып берші. Мына қолыңдағы не? Көруге бола ма? Эскиздер, иә? Демек сен болашақ дизайнер. Киім дизайнері, иә? Киім дизайнерісің, иә? Ташыркін, қандай керемет. Оның бәрін өзің салдың ба, әлде дайын суреттерді сен бояп шықтың ба? Өзім салдым. Кішкентай арулар арасында өтетін әлем аруы байқауы қай мемлекеттерде өтті, қай жерлерден сен жүлделі оралдың, соны айта қойшы? Дубайда. Дубайда. Біріккен араб әмірліктерінде. Үште. Үш рет болдым. Үш ретте. Үш ретте. Үш рет Дубайда болдым. Тбилиси, Тбилисида, Батумида. Енді айта қойшы, кішкентай қыздар байқауға қатысқанда өзінің костюмдерін өздері апарып, сол жерде көрсете ме, қалай болады? Әлде сіздерге дизайнерлер тігіп бере ме? Дизайнер. Дизайнерлер тігіп береді, иә? Қай жақ, қандай елдердің дизайнерлері болды ол жерде? Болды Грузияның дизайнер Майя Тападзе. Майя Тападзе-ның киімін киіп шықтың, иә? Сосын? Қазақстандық қандай дизайнерлермен жұмыс жасайсың? Асқар. Асқар деген жас дизайнер бар дейді. Иә. Ал үстіндегі киімің де бүгін өте ерекше екен. Мұны кім тікті? Қай дизайнердің киімі? Асқар. Қол шапалақтап қояқшы. Керемет. Өте креативті киім. Көруге бола ма екен? Иә. Мынау камзолы. Мынау көйлегі әдемі. Жалған ад екен. Иә, бір-біріне жалғанып тұрған әдемі. Ал өзіңе жанкүйер болып кім келіп отыр бүгін студияға? Анам. Анаң келіп отыр, иә? Анаң есімі? Самал. Самал ханым. Қайда екен Самал ханым? Сәлеметсіз ба? Қызыңыз расында да өте сұлу екен. Дәулет мырза, бұл қыздардың әңгімесі, сондықтан сіз демала тұрыңыз. Иә. Иә, ал мен... Демек мен демалысқа шығам. Ал мен біздің кішкентай аруымызбен және Самал ханыммен әңгімелесейін. Кішкентай балалар расында да осындай конкурстарда ашылады, бірақ дайындығы да өте ауыр. Я подиумға шығу, баланы басқа мемлекетке апару, киімдерді киіп көру, оны таңдау, солай емес пе? Даяна бірінші рет 7 жасында Грузияда Тбилиси қаласында өткен конкурс Мисс Евразияға қатысты конкурсқа біз дайындалар кезде біздің жеңген конкурсты, жеңген басқа балалардың конкурстарын бәрін қарап, қандай көйлек киген, қандай национальный костюмдер киген бәрін изучать етіп дайындалып бардық. Сол конкурсқа барған кезден бірінші бас жүлдені бірден жеңіп алдым. Асқар деген дизайнер жайлы көп естіп жатырмыз. Ол қай жақтың жігіті? Семейдің Гүлнар Мұсабалина және Асқар деген дизайнерлар біздің қызымызға киімдерді тігеді. Сол киімдердің арқасында қызымның таланты арқылы осы бір емес бірнеше конкурстарды ұтып, алтын тәжір бар. Біреуін Дубайда ұтқан, біреуін Грузияда жеңіп алған. 2018 жылы Даяна Турцияға жүриға шақырылды, международный состав жүриға шақырылды. Қазылар алқасының өзі шақырып алды, иә? Иә.
Дубайга тогда ул Fashion Week модага тоже шақырылды, барып келді. Оны енді июньда Италияға шақырды, сол Италияға барады конкурске. Ма, қызымыз әлемді шарлайды десеңші? Ол 5 жасынан бастап балет мектебінде оқиды, бүгінгі күнге дейін өлен айтады. Даяна, кім боласың өскенде? Мен мәрдігер боламын. Арманым орындалсын. Ал бүгін өзінің авторский өлеңі бар. Бүгін орындайтын ба? Иә, бүгін орындайтын. Құдай қаласа, енді оған клип түсірейік деп жатырмыз. Келесі жылға. Мамасы барын салып тұр баланың болашағы үшін. Әкесі қандай көмек береді қыздың осындай мансабына болашақ? Қызым әкесіне тартқан ғой. Өнері, түрі, бәрі әкесіне. Ақылды келіншек екенсіз, бәрін әкесіне беріп қойдыңыз аяғында. Өзіңіз жүріп, өзіңіз тігіп, бәрі әкесінен деп. Өте ақылды әйелсіз. Даяна, әкеңе сәлем жолда олай болса. Анау камераға. Мен сізді жақсы көрем. Әкем, мен сізге арнаймын. Каждый день мне так хочется снова обнять и прижаться к тебе просто так, когда грустно и радостно мне. Ты со мной всегда ласковый, даже тогда, когда я озорна и вредна. Я так счастлива, словно во сне. Это все мой папа, да. Тамаша. Даяна, алтыным деп тұрған әкеңнің есімін енді бүкіл Қазақстан естісінші. Әкеңнің аты кім? Нұрлан. Нұрлан мырза, қандай бақыттысыз. Мынандай сұлу да ақылды қызыңыз бар. Я, мен тіпті өзімнің әкемнің мерейтойына арнайы Даянаны әнші қонақ ретінде шақырғым деп кетті. Қандай керемет ән, тіпті авторы өзі екен. Мынандай керемет ән жазған қыздан айналайын. Иә, егер менің қызым осылай маған ән арнаса, мен тіпті 24 сағат ұйықтамай жұмыс жасайтын едім. Үлкен мотивация. Бүгін Дара бала жобасының атынан біз саған медаль бермекпіз. Сен дарасың, ерекшесің, сол себепті де осы медальға лайықсың. Рахмет. Саған да рахмет. Бұған қоса, Даян, айналайын,
өнерде өмірде жолың болсын деп, біз саған мынандай сертификат береміз. Балапан арнасындағы Дара Бала атты дарынды балаларға арналған телевизиялық жобада ерекше қабілеті және алғырлығымен көзге түскен Даяна Әлімбаеваға деп. Мінекей, құтты болсын айналайын. Құтты болсын. Мінекей, қадірлі ағайын, тағы бір дарынды баланы өздеріңіздің алдарыңызда паш еттік. Талантын паш еттік. Бағасын өздеріңіз бере жатарсыздар, бірақ біздің көзіміз жеткені Даяна нағыз дара бала. Әр күннің өзіне лайық қызығы бар. Мен бүгінгі күнге 5 деген баға қоям және өте ризамын. Бақыттым десем де болады, себебі бірінен бір асқан дарынды, талантты балалармен бір сахнада болдым. Я, әрине, Бекетте, Инжуде, Даянада дара бала деуге тұрарлық талантты балалар. Сонымен қадірлі ағайын бүгінгі хабарымыз тәмәм. Еліміздегі ең дарынды балалардың басын қосатын дара бала жобасын көреміз десеңіздер, Балапан арнасы қосулы болсын. Ұмытпаңыздар, әр бала дана, әр бала дара. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Дидарлы қарашы, дара бала елін.